Ал Ақмола облысының Целиноград ауданындағы кәріз құбырларын шығаратын шағын зауыт биыл жаңа өнім түрін өндіре бастады. Ол кәдімгі құрылысқа қажетті қабырғалық декор панель. Мұндай материал шығаруды кәсіпорын ел нарығындағы импорттық бәсекелестерін ығыстыру үшін әдейі қолға алған. Ал жаңа желінің іске қосылуынан даму кәсіпкерлікті қолдау қоры сеп болған. Қосшы ауылында орналасқан өндіріс ошағының жұмысы мен іс жоспары жайлы Дамир Берікұлы баяндайды. Бұл жаңа қондырғыда жұмыс істеп жүрген жас маман Мерген Бәйтенов. Ол мұнда 2 жылға жуық еңбек етіп келеді. Қазір білдей бір ауысымның аға шебері. Оның айтуынша, жаңа өнім сапасы жағынан импорттық бәсекелестерінен кем түспейді. Панельдің бізде 54 түрі бар. Сол шетелдіктен бізде качествосы жақсы. Мен осы жұмыста істегеніме қуанам. Осы панель шығаратын Павлодарда бар, Алматыда бар. Осы солтүстікте біз ғана қаптамасыз етеміз. Мұндай қабырғалық панельдерден қазір күніне 100 қораптай шығарылып жатыр. Ал зауыттың негізгі бағыты кәріз құбырлары мен оған қажетті қосалқы ұсақ түйектер. Бұл жерде жылына 2000 тоннаға жуық өнім өндіріледі. Ендігі жоспар тағы бірнеше жаңа желіні іске қосу. Болжам бойынша енді басқа направленияларда жұмыс істейміз. Жаңағы пластик терезелер жабдықтарын, су құбырларын деген секілді сондай қазір жұмыста жүргізіліп жатыр. Енді жақын арада оларды да іске қосамыз. Қазір шағын зауытта 30 адам еңбек етіп жүр. Олардың көпшілігі заманауи қондырғыларда жұмыс істеу үшін арнайы оқудан өткен. Жаңа өндіріс желілерін іске қосқан кезде мұнда тағы 20 шақты адам жұмыспен қамтылмақ. Ал былтыр Целиноград ауданында тағы бірқатар жаңа өндіріс ошақтары іске қосылып, жүздеген адам екі қолға бір күрек тапқан. Өткен жылда кәсіпкерлерді қолдау картасы аясында 4,5 миллиард теңгеге сомасы 5 жоба іске асырылып, 145 астам жаңа жұмыс орындары ашылды. Аумақты дамыту арналған бағдарламасының аясында ауданымызда 199 инвестициялық жобаны іске асыру жоспарланып отыр. Ал қазір Целиноград ауданында 2200-ден астам шағын және орта бизнес нысаны жұмыс істеп тұр. Оларда бүгінде шамамен 9000 адам еңбек етеді. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24.